Қайырлы күн достар, біз бүгін 9-шы сыныптың қазақ әдебиеті пәнінен 3-ші тоқсанға арналған бөлім бойынша жиынтық бағалаудың тапсырмаларын орындаймыз. Тақырыбы адам жанының құпиясы бөлімі. Оқылатын шығарма Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасы, Бейімбет Майлиннің Шұғаның белгісі хикаяты. Оқудың мақсаты көркем шығарманың идеясына сай кейіпкерлер жүйесін анықтау, эпикалық, поэтикалық, драмалық мәтіндердегі композициялық амалдарды талдау. Бағалау критерийі: білім алушы көркем шығарманың идеясына сай кейіпкерлер бейнесін талдау жасайды. Ойлау дағдыларының деңгейі қолдану. Орындауға берілетін уақыт 15-20 минут. Бірінші тапсырма. Негізі 3 тапсырма қарастырылады. Бірінші тапсырманың өзінде 3-4 сұрақ болады. Бірінші тапсырмаға тоқталайық. Бұл құлагер поэмасы бойынша берілген. Өлең жолдары қай кейіпкердің бейнесін сипаттап тұр дейді. Іріңдеп, сығырайып екі көзі, болыпты керейдің бір бұды сөзі. Алдынан дау, аузынан сөз кетпепті, айтқанда керейлерше дәудің өзі дейді. Бұл бізде құлагер поэмасында Сағынай деген жолдар болады. Осы Сағынайға Сағынайдың бейнесін сипаттап тұр. Екінші, ал мына өлең жолдары қай кейіпкердің бейнесін сипаттап тұр. Төренің тұсындағы қасына ерген, өзін ел құрмет қылған көрген жерден, жерлерді тоқты сойған торы қылып, сап сүрей салмақ мініп сұлу сүйген дейді. Ал бұл жолдар ақанның бейнесін сипаттап тұр. Бұл құлагер поэмасында өзі 4 кейіпкер болады, солардың бірі ақан. Үшінші сұрақ. Автор құлагерге қатысты қандай ой қосып тұр дейді. Қанында шығысың мен батысың жоқ, ағылшын арғымақтың шатысы жоқ, қашаннан қазағымның қол тумасы, араптың дүлдүлінің қатысы жоқ дейді. Бұл жерде құлагердің басқа елдің аттарымен салыстырып тұр. Яғни бұл жерде құлагердің тұқымының, қанның ерекше екендігін көрсетіп тұр. Бұл жерде құлагерде ешқандай будан дәстүр болмаған, өзі солай қазақтың өте жақсы аты болып саналады. Төртінші сұрақ бізде бұл үзіндідегі кейіпкердің қандай мінез құлқын аңғаруға болады дейді. Ол емес, және өзінің малын баққан, жалшы емес, және байдың отын жаққан, кісіні ит етінен жек көретін, дау қуып, арыз айтып биге шаққан дейді. Бұл жерде намысшыл, адал деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде жалшы болып байдың отын жақпаған, адамдарды ит етінен жек көрген дейді. Және де дау қуып, арыз айтып биге шаққан дейді. Яғни бұл жерде намысшыл, адал емес, жағымсыз, екі жүзді болатын сияқты. Өйткені қателестік. Кісіні ит етінен жек көретін, дау қуып, арыз айтып биге шаққан дейді. Яғни бұл жерде намысшыл, жағымсыз, екі жүзді болады. Екінші тапсырма бізде бұл Шұғаның белгісі бойынша, кейіпкерді тану әдісі бойынша Бейімбет Майлиннің Шұғаның белгісі хикаяты бойынша кейіпкерлерді талда дейді. Бұл жерде бізде бір кейіпкер көрсетілген, 4 ұл, бір қыздың әкесі, айтқан уәдесіне берік адам. Бұл Есімбек. Яғни Есімбек жомарт, қонақпас еді, елге жағымды болып тұрды. Шұғаның әкесі, бірақ өте жомарт, қонақпас болса да, бұл Шұға мен Әбдірахманның сұлуларына, үйленулеріне қарсы болған адам. Үшінші тапсырма. Бұл бізде соңғы тапсырма. Бейімбет Майлин Шұғаның белгісі хикаяты бойынша Шұғаның соңғы хат өлеңін оқып, қыз басындағы трагедиялық жағдайды білдіретін сөздерді теріп жаз. Анықтаған сөздердің мазмұнын аш дейді. Әуре боп неге біткен ажар көрік, ішіне от түсірдім қалқан көріп. Гүлдену жас өмірде мақсұт боп ет, серттесіп, қол алысып уәде беріп. Жолыңа құрбан қып ем жан мен тәнді, дариға айтылған серт болмай қалды. Көре алмай ақтық минут дидарыңды, арманда жан тапсырған мен бір зарлы. Хаты деп ақтық жазған ғашық жырдан, есіңе ал дұғана мен ынтызармын. Қош, сау бол, ойнап күліп жолығармыз, астында ақ туылы пайғамбардың дейді. Яғни Шұғаның әкесі Есімбек
бай қызын кедей жігіті Әбдірахманға бергісі келмей жастардың кездесуіне тыйым салады. Бұдан кейін түрлі жаланы сылтау етіп Әбдірахманды жер аудартады. Осындай қатыгез зорлыққа душар болған Шұға қайғыдан күйіктен қайтыс болады. Повестің мақсаты жастардың бас бостандығына ерік бермей, қайғыға қасіретке ұшыратқан ескі дәстүрлерді сынау, жастардың бас азаттығын көксеу, бұған кедергі келтіретін әдеттерді батыл таңбалау 20 ғасыр басындағы демократиялық қазақ әдебиетіндегі басты сарындардың бірі еді. Шұғаның белгісі повесінде оқиғалық өрілімдер, кейіпкерлердің мінездемелері, диалогтер, сезім, көңіл күйлері және Қасым деген әңгімесі беріледі. Мұндай әңгімелеу мәнері халық прозасының қалыпты баяндау тәсіліне жақын. Бірақ қаһармандар мінезі мен әлеуметтік жағдайды талдау шығарманың реалистік жазба әдебиет дәстүрінде жасалғанын көрсетеді. Шұғаның да, Әбдірахманның да өздеріне тән дара сипаттары танылады. Шұға айтқан сөзіне берік, сезімі мөлдір, пәк махаббатты қастер тұтатын жан. Ол өмір күресіне түсіп шынықпаған зорлыққа қарсы көрсетер дәрмені жоқ, озбырлыққа деген наразылығын ішінде сақтайтын биязы мінезді қыз. Шұғаның бұл сөздерінен сүйгені Әбдірахманның айырылуды өмірге деген үміт отының сөнгені деп санайтындығы сезіледі. Қорытындылай келе, Шұғаның белгісі жастардың теңдік, еркіндікті аңсап, әлеуметтік әділетсіздіктерге қарсы үн көтере бастағанын шынайы бейнелеген шығарма. Достар, біздің осы 9 сыныптың қазақ әдебиеті пәнінен 3 тоқсанға арналған БЖБ тапсырманың бір бөлімі аяқталды. Алдағы уақыттарда БЖБ тапсырмалар уақытылы түрде шығып отырады. Бізді қолдау мақсатында біздің арнаға жазылып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бұл біз үшін өте маңызды. Сау болыңыздар.